Кироба атты жапондық робот халғаралық ғарыш станциясындағы алғашқы міндетін атқарды. Дәлірек айтсақ, ол ғарышкер әріптесі Гойти Вакатамен әңгіме құрған. Станцияға 13 тамызда жеткен Құлтемір осы күнге дейін жапондық ғарышкердің келуін күткен. Мамандардың айтуынша, бойы небәрі 34 сантиметрлік Киробаның басты міндеті күйзелісті жағдайда ғарышкерлерге серік болып, көңілін аудару арқылы көмек көрсету. Ал Токио университетінің қызметкерлері енді Киробаның егіз бауыры Мират атты роботты құрастыруға кірісіп кетті.